Кеш шарық тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Сағыныш Марқашева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Апат айтып келмейді. Облыс әкімі өңірдің көктемгі су тасқынына дайындығын пысықтады. Ерік Султанов шарық, Петропавл және Сергеев су қоймаларын ерекше бақылауда ұстауды тапсырды. Бағалы заттарды ұтып алдым деп алданған петропавлдық 53 мың теңгесінен қағылды. Телефон алаяқтарының арбауына түсіп қалмаңыз. Облыста қысқы спорт түрлерінен президенттік көпсайыс басталды. Жарысқа 18 бен 67 жас аралығындағы 137 жерлесіміз қатысуда. Өңір жетекшісі Ерік Султановтың төрағалық етуімен төтенше жағдайлар мен оның салдарын жоюға арналған облыстық комиссияның кезекті отырысы өтті. Күн тәртібінде көктемгі су тасқынының алдын алуға арналған мәселелер қарастырылды. Себебі бүгінгі күнге дейін түскен қар жылдағы нормадан асып жығылады. Қазір бұл мақсатқа арнайы штаб құрылып, 21 мың тоннадан асып жығылатын оқшалау материалдары әзірленді. Айта кету қажет, жиын селекторлық режимде өтті. Апат айтып келмейді. Көктемгі су тасқынының алдын алу мәселесі бүгінгі өзекті болып отыр. Себебі осы күнге дейін түскен қар жылдағы нормадан асып жығылады. Жиын барысында болашақта бұл бағытта атқарылатын жұмыстар жайында жиналғандарды облыс әкімінің орынбасары Владимир Бубенко құлағдар етті. 2014 жылы облыста тұрғын үйлерді су басудың 118 оқиғасы тіркелді. Оның 104-і Петропавл қаласында орын алды. Биыл міне осындай олқылықтарды болдырмауымыз қажет. Қазір өңірде 1032 адамнан құралған 14 шұғыл әрекет ету отряды жасақталды. 440 техника жұмыстарға сағадай сай. Жанар жағармай мәселесі де шешілген. Оның үстіне 21 мың тоннадан асып жығылатын оқшалау материалдары дайындалды. Бүгінгі күні облыстағы Шарық, Петропавл және Сергеев су қоймалары да басты назарда. Аталған бөгеттерге мониторинг жүргізіліп тұрады. Шарық су қоймасына 2016-2017 жылдары күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Бұл ретте Ерік Султанов облыстық қазсушар филиалының директоры Аманжол Қожақұловқа биыл сметалық құжаттарды әзірлеуді тапсырды. Жиын барысында республикалық, облыстық, тіпті аудандық маңызы бар автомобиль жолдарын су тасқынының алдын алуға дайындау жұмыстары жайы да сөз болды. Өңірдегі облыстық және аудандық маңызы бар жолдарда 3 жол өтпесі, 33 көпір, 1520 жоласты су құбыры бар. Соның ішінде 10 көпір мен 230 су құбыры қазір апаттық жағдайда. Су тасқынының алдын алуға арналып жоспар бекітілді. 86 облыстық және 93 аудандық жолдардағы учаскені су басу қаупі бар. Біз қазір бұл жерлерді жіті бақылауда ұстап отырмыз. Ерік Султанов әсіресе жол астынан өтетін су құбырларын тазалау жұмыстарына көңіл аудару керектігін жеткізді. Жиын соңында облыс әкімі комиссия мүшелеріне бірқатар тапсырмалар жүктеді. Акимам районов города Петропавловска. Петропавл және аудан әкімдері көктемгі су тасқынын алдын алуда кешенді шаруалар атқарулар тиіс. Барлық каналдар мен су құбырларын тазалау басты назарда болсын. Оқшалау материалдарын бүгіннен әзірлеңіздер. Уәлиханов ауданының әкімі Аман Төрегелдинге Сілеті су қоймасын жіті бақылауына алуды тапсырамын. Ал Қызылжар ауданының басшысы Болат Жұмабеков Тепличное селосындағы дамбаны қалыпқа келтірсін. Жалпы көктемгі су тасқынын ешкімнің зардап шекпеуі қажет. Сондықтан бұл іске баршамыз жұмылуымыз қажет. Сақтықта қорлық жоқ. Жиынды қорытындылаған облыс әкімі Ерік Султанов қар суымен күрес жұмыстары басты назарда болатындығын қадап айтты. Самат Қайырденұлы, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Қоғамдық көлікпен қамтамасыз ету, жолдарды қалыпқа келтіру және әлеуметтік нысандарды жөндеу мәселесін Мамлют ауданының тұрғындары әкімнің халық алдындағы есеп беру кездесуінде көтерді. Ерболат Бекшеновтың атқарған жұмыстарының қорытындысы мен алдағы жылға қойылған мақсат міндеттер жайлы толығырақ кездесуге барып қайтқан тілшіміз Мағжан Ахмадинаның материалында. Мынау жарты ғасыр бұрын негізі қаланған Мамлют санаторлық орта мектеп интернаты. 400 орынға шақталған білім ошағында бүгіндері 317 бала білім алуда. Мұнда негізінен туп контактный дейді, туберкулез ауыл семьясында, үй жайларында туберкулез ауруына шалдыққандардың балалары, немесе соларды шеттету үшін осында алып келеді, балалар ауырып қалмау үшін. Сондай сосын және ауырып, одан толығымен жазылып шыққан балалар. Осында денсаулықтарын әрі қарай түзету үшін осы мектепке жіберіледі.
Облыс әкімнің орынбасары Владимир Бубенконы ең алдымен аталған оқу ордасының материалдық техникалық базасымен таныстырды. Мұнда 64 педагог балаларды білімнәрмен сусындатып жүр. Оқу ордасының спортта жеткен жетістіктері жаман емес. Қазір мұнда әсіресе еркін күрес жақсы дамып келеді. 40 бала осы спорт түрімен айналысуда. Сондықтан оларға аймақ басшысы Ерік Султановтың атынан сыйға күреске арналған кілем табыс етілді. Кейін Владимир Бубенко аудандық ауруханаға ат басын бұрды. Қазір емдеу мекемесінде 21 дәрігер мен 130-дан астам медбике санитарлар қызмет етеді. Жалпы аурухана 70 адамға шақталған. Бұдан соң өңір жетекшісінің орынбасары аудан әкімі Ерболат Бекшеновтың халық алдындағы есептік кездесуіне қатысты. Мәдениет үйіне 11 ауылдық округ пен Мамлют қаласының тұрғындары келіп отыр. Жалпы ауданның 20 мыңға жуық тұрғыны бар. Өткен жылы мұндағы өндіріс көлемі 4,9% артып, 1,6 миллиард теңгені құраған. Ауыл шаруашылығы саласында да мамлюттықтар біраз іс тындырған. 2014 жылы сыбаға бағдарламасы бойынша аудан шаруалары 870 бас ірі қара әкеліпті. Алдағы уақытта бұл жұмыстар жалғасын таппақ. Былтыр бизнес жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Мамлют қаласында 7 үй тұрғызылыпты. Ауыз су мәселесі өзекті. Аудандағы 42 ауылдың 25-і суды магистральды су құбырынан тұтынады. 12 ауыл құдықтардың суын пайдаланып отыр. Қалғандарына су тасымалданады. Қазіргі таңда ауданды сапалы сумен қамту 92%-ға жетті. Ауданда жол мәселесі өзекті. Жиынға қатысқан Мамбетов ИК командиттік серіктестігінің басшылығы жол жөнделсе дейді. Айталық Становое мен Раздольный ауылдарының арасындағы жол әбден тесіліп кетіпті. Бұл арамен қатынау мүмкін емес. Облыс әкімінің орынбасары Владимир Бубенко мәселе биыл шешіледі деді. Кейін тұрғындар Мамлют қаласындағы балабақшаның шатырын жөндеуге қатысты сауал жолдады. Бұл жұмыстар бақылауға алатындығы айтылды. Тұрғындар қоғамдық көлік қатынасы бір арнаға түссе деп отыр. Автобус болады. Бағыт ашылды. Ол жұмасына 6 күн жүретін болады. Бүгіннен бастап жүріп жатыр. Есептік кездесуді қорытындылаған облыс әкімінің орынбасары Владимир Бубенко жұмысқа қарқын қозу қажеттігін ескертті. Одной из низких среди районов области остается среднемесячная заработная плата в отрасли сельского хозяйства. Аудандағы ауыл шаруашылығы саласындағы орташа жалақы көлемі ең төмендердің қатарында. Сіздерде мал басының төмендегені де байқалуда. Ауданда бірде-бір жемазық алаңы жоқ. Бұл аудан басшылығының жіберген олқылығы. Сондықтан барлық шаралар бойынша жұмыс жоспарын қолға алып, істі бастауға жет. Жалпы жұртшылық кездесудің жақсы өткендігін айтуда. Баяндамада барлығы толық қамтылыпты. Бізге ұнаған жағдай ол мынау шағын бизнес дейміз ғой, сол шағын бизнеске бөлінген ақшаның мал шаруашылығын дамытудағы тұрған міндеттерге беріліп жатқандығы, осы жағдайлар бізге жол жағдайы, білім жағдайы, денсаулыққа бөлген көңілдердің барлығы да біздің ойымызда шыққандай болды. Сенім бар ауданымыздың дамитындығына. Өйткені мына бүгінгі есепте айтылған көп жағдайлардың барлығы да осы іске асыратындығын ойдамыз. Я услышала, что... Жалпы берілген жауаптарға көңілім толды. Атқарылған істер жөнінде толық ақпарат алдық. Қазір аудан тұрғындары Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығын тойлауға дайындалуда. Соған орай мұнда көрме ұйымдастырылыпты. Мағжан Ахмазина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Абайлаңыз, алаяқтар. Петропавл қаласының тәртіп сақшылары қала мен өңір тұрғындарын телефон алаяқтығынан абай болды ескертеді. Мұндай соңғы оқиға 25 қаңтарда орын алған. 24 жасар нәзік жанды ұтыс аламын деп 53 мың теңгесінен айырылған. Толығырақ Ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің бейне материалында. Қаңтардың 25 күні шығын шеккен әйелдің ұялы телефонына Samsung Galaxy S4 маркалы байланыс құрылғысын ұтып алған жайында SMS хабарлама келеді. Кейін бейтаныс нөмірден ер адам қоңырау шалып, өзін Радио Азияның қызметкері екенін және де нәзік жандының смартфоннан бөлек теледидардың иесі атанғанын айтады. Бірақ ұтысты алу үшін нөмірге 3000 теңге жолдау керек дейді. Төлем жасалғаннан кейін нәзік жандының телефонына тағы да қоңырау шалынып, оның теледидар мен смартфонды ұтып алғанын растайды. Бірақ қосымша 18 мың теңгені лейкемиямен ауыратын балаларға көмек ретінде жолдау керектігін айтады. Нәтижесінде осындай бірнеше төлемдер жасалып, нәзік жанды 53 мың теңгесінен айырылады. Аталған факті бойынша тәртіп сақшылары іздестіру шараларын жүргізуде. Әзірге нәтижесіз. Уважаемые жители города Петропавловск. Құрметті Петропавл қаласының тұрғындары, сіздердің ұялы телефондарыңызға 30 жайлы SMS келіп, ал сол ұтысты алу үшін ақша аудару қажеттігін айтса, оның алаяқтық екенін ескертеміз. Барлық ұтыстар тегін болады. Қазіргі таңда Петропавл қаласы Ішкі істер басқармасының жедел қызметкерлері алаяқтарды анықтаудың барлық шараларын жасауда. Риат Шони, Ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Петропавлда автобус атты республикалық жедел алдын алу шарасы өтті. Операцияға 490-ға жуық маман тартылған. Оның 173-ші жол патрульдік полицияның инспекторлары. Шара барысында полицейлер жол ережесін бұзудың 100-ге жуық фактісін анықтады. Арная операция барысында тәртіп сақшылары автобус жүргізушілерін тексерді. Автобустардың қатысуымен бір күнде жол ережесін бұзуға қатысты 94 факт анықталды. Қоғамдық көлік жүргізушілері рөлде отырып, ұялы телефонмен сөйлесіп, маневр жасау ережелерін сақтамайды екен. В ходе рейдовых мероприятий. Рейд барысында қоғамдық көліктердің техникалық жағдайы құжаттары мен көліктің сыртқы келбеті тексеріледі. Сонымен қатар полицейлер жол көлік апаттарының алдын алу мақсатында жүргізушілерге ережелерді сақтау қажеттігін ескертті. Жүргізушілер жолда жүру ережесін бұзбай қатынайтын болса, жақсы болар еді. Көбінесе ірі габаритті көліктердің жолын бөгемей өткізіп өтіру керек. Себебі қоғамдық көліктердің жүргізушілеріне мұндай қозғалыста жұмыс істеу қиынға соғады. Автобус шарасының бірінші күнінде қоғамдық көліктердің қатысуымен жол көлік оқиғасы тіркелмеген. Аталған акция 31 қаңтарға дейін жалғаспақ. Сағыныш Марқашева, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Қазіргі таңда Петропавлдағы 1000-нан астам көпқабатты тұрғын үйдің тек 300-ге жуығы ғана жылу есептегіш құралмен қамтылған. Бүгіндері мамандар құрылғының арқасында айтарлықтай үнемдеуге болатындығын айтуда. Елімізде 2009 жылдан бері жылу есептегіш құралдарын орнату жұмыстары жүргізілуде. Алайда бүгіндері баспаналарға аталмыш қондырғыны қоюға солтүстік қазақстандықтар асығар емес. Бүгіндері Петропавлдағы 1000-нан астам көпқабатты үйдің тек 284-інде ғана жылу есептегіш құрылғы орнатылған. Соның арқасында тұрғындар қазір айтарлықтай үнемдеп отыр. Бүгіндері жылу есептегіш құралдарын орнатқан көпқабатты үй тұрғындары қызмет үшін 62 теңгеден төлеуді, ал жалпы қалалық тариф 87 теңгені құрап отыр. Сонда айқын айырмашылықты аңғаруға болады. Құрылғының арқасында солтүстік қазақстандықтар айтарлықтай үнемдей алады. Облыс орталығында әлі 538 көпқабатты үй жылу есептегіш құрылғыны орнатуды қажет етеді. Әр қондырғының құны 560 мың теңге. Бір жеңілдігі есептегіш қойған тұтынушылар Севказэнергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне оның ақысын бір жыл көлемінде бөліп төлей алады. Ол үшін кәсіпорынға келіп келісімшарт жасасу қажет. Толығырақ ақпаратты серіктестік сайтында да көруге болады. Айтқандайын, алдағы уақытта сараланған тарифтерді енгізу жоспарланып отыр. Ол тұрғындарды есептегіш құрылғыларын орнатуға итермелейтін болады. Өйткені оған сай арнайы құралдары жоқ тұрғындар 30-40%-ға қымбатырақ төлемек. Өткен жылы жылу есептегіш құралдарын Петропавлдағы 30 көпқабатты үй орнатқан. Ал жалпы бұл жұмыстармен 6 кәсіпорын айналысады. Мағжан Ахмадина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Жастарға жол ашық. Өткен жылы солтүстік қазақстандық медициналық мекемелер 65 жас маманмен толыққан. Оның жарысынан көбі ауылға кетсе, 27-сі қала тұрғындарын емдеп жүр. Солардың ішінде Руслан мен Әсел құрған Бесеневтар жанұясы да бар. Жастар облыстық балалар стоматологиялық аясында еңбектеніп жүр. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Әсел Бесенова балалардың тілін жақсы түсінеді. Күніне оған 20 бүлдіршін ем алуға келеді. Олармен тіл табысу оңай емес, ерекше назарды қажет етеді дейді. Тіс дәрігері өзінің жұмысына ұқыптылықпен қарайды. Барлық қиындықтарды да жеңуге тырысады. Бұл орайда оған медициналық академияда алған білімі көмектеседі. Мен оқып жүргенде мұғалімдер қабылдау өткізетін. Менде соны қайталайтынмын. Сөйтіп тәжірибе жинақтай бастадым. Ал мына кабинетте Руслан Бесенов қабылдау жүргізеді. Жас маманның жұмыс орны балалар жағының макеттері, әртүрлі құрал жабдықтарға толып тұр. Дәл осы жерде ол балаларға әдемі күлкі сыйлай алады. Яғни Руслан бүлдіршіндердің мүжілген тісін қалпына келтіреді. Ол әкесінің жолын қуып осы мамандықты сүйіп таңдағанын айтады. Жалпы дәрігердің қызметі өте қызықты. Көп нәрсеге үйренесің. Ең бастысы адамдарға көмек көрсетесің. Сонымен қатар тіс дәрігерлерінің жалақысы да жақсы. Бұл екі маманның бірге жұмыс істеуі кездейсоқ емес. Әсел көкшетаулық, ал Руслан осы жердің тумасы. Екеуін тағдыр Қарағандыдағы медициналық академияда тоғыстырған. 6 жыл бір курста оқыпты. Жоғарғы оқу орнын аяқтаған соң отбасын құрған. Сөйтіп өткен жылдың жазында Петропавлға көшіп келіпті. Жас отбасы болғандықтан бізге 400 мың теңге көтерме ақы берді. Бұл біз үшін үлкен көмек болды. Сосын жас жанұя ретінде үй кезегіне тұрдық. Баспананы алдағы уақытта аламыз деп ойлаймын.
Бесеневтер қазір баспананы жалдап тұрады, балалы болсақ деп армандайды. Орпақтары да отбасының жұмысын жалғастырса дейді. Жалпы бүгінде бұл жерде 7 тіс дәрігері, 18 дантист жұмыс істейді. Күнде олар жүздеген солтүстік қазақстандық жеткіншекке көмектеседі. Бану Ахметова, Александр Салмина, Тимур Ахматуллин, муниципалдық телеарна. Бүгінгінің жастары отан, тәуелсіздік, халықтар достастығы, бірлік деген мағынасы терең ұғымдарды жете түсінуі тиіс. Мұны ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев «Нұрлы жол болашаққа бастар жол» атты кезекті жолдауында айтқан болатын. Осы тұрғыда келешек ұрпақтың бойына жалпы ұлттық құндылықтарды сіңіру ісінде ұстаздар қауымы да айрықша рөл атқарып келеді. Бүгінде нөмірі 17 жылы тұғыр күнді орта мекеп кешенінде армян, неміс, шешен, ингуш, корей, украин және Азербайджан барлығы 9 ұлттың бөлімі жұмыс істейді. Мысалы, татар мен поляк бөлімінде әр ұлттың өкілі Польша және Татарстан республикасының тарихы, мәдениеті және салт-дәстүрімен етене танысып, аптасына үш рет тіл, ұлттық өнер, би факультативтеріне қатысады. Мұнда әр ұлт өкілінің таңдауына сай кез келген тілді меңгеруге жағдай жасалған. Мысалы, Сергей Климушиннің ұлты орыс болса да, оны поляк халқының тарихы мен мәдениеті қызықтырады екен. Желесіміз тіпті Қазақстандағы Польша елшілігі және Қазақстан халқы ассамблеясының қаржылай демеуімен екі рет Польша республикасында демалып келуге мүмкіндік алған. Я учусь в польском классе уже 11 год. Мен поляк бөліміне бірінші сыныптан бастап келіп жүрмін. Қазір 11 сыныпта оқимын. Осы 11 жылдың ішінде мен поляк ақындарының өлеңдерін оқу сайысында бірнеше рет облыстық, республикалық байқауларда бас жүлдені жеңіп алдым. Қазір осы елдің тарихын, дарынды тұлғаларын жақсы білемін. Осы мектепте барлық диаспоралар бір-бірімен жақсы араласады. Мұнда этностар арасында ерекше атмосфера қалыптасқан. Ал мынау бөлімде оқушылар қазақ және украинша тіл сындырып, тәлім-тәрбие алады. Өз қолдарымен төргірпі, дорба тігіп, асық тоғыз құмалақ сынды қазақ халқының ұлттық ойындарын үйренеді. Мысалы, біз қазақтың ұлттық ойындарын үйрендік. Міне осы көрпені өз қолымызбен тіктік. Қазақтың салт-дәстүрлерін үйренеміз және көптеген басқа нәрселерді үйренеміз. Сондай-ақ мұнда 2010 жылы ашылған этномұражай жұмыс істеп тұр. Көрмеде 10 шақты халықтың күнделікті тұрмыста қолданатын дүниелер қойылған. Көне жәдігерлер де баршылық. Ұстаздар қауымы бұның барлығы оқушылардың халықтар достығы деген ұғымды жете түсінуіне мол септігін тигізеді дейді. Мұнда оқушылардан бөлек Солтүстік Қазақстан университетінің колледждардан келіп оқитын студенттер де көп. Ол студенттер келгенде өздерін тілді меңгергенмен өздерін келешекте шет елдерде оқуға дайындайды. Жалпы нөмірі 17-ші ұлттық өркенді орта мектеп кешенінде 850-ге жуық оқушы бар. Оның 206-сы ұлттық бөлімдердегі қосымша факультативтік сабақтарға қатысады. Жақында аталған білім ошағы ұстаздардың біліктілігін саралайтын мемлекеттік аттестациядан сәтті өткен. 5 жылда бір рет келетін сынақта олар сарапшылардың жоғары бағасына ие болыпты. Мемлекеттік тестілеуге 4-ші, 9-ші, 11-ші сынып оқушылары қатысып, жақсы деңгейде өз білімдерін көрсете білді. Бұл біздің ұжым үшін жақсы нәтиже және қуаныш. Бүгінде нөмірі 17-ші ұлттық өркенді орта мектеп кешенінде 17 ұлттың өкілі білім алады. Әзірге елімізде мұндай оқу ошағының баламасы жоқ. Берік Қасен, Роман Куценко, муниципалдық телеарна. Кітап оқитын адам – табысты адам. Петропавлда осындай атпен мектеп оқушыларына арналған республикалық байқаудың облыстық кезеңі ұйымдастырылды. Кейінгі ұрпақ арасында кітап оқудың мәртебесін арттыру мақсатында ұйымдастырылған сайысқа 60 жеткіншек қатысты. Оқушылар жас ерекшеліктеріне қарай 3 секцияға бөлініп сынға түсті. Байқау барысын әріптесім Бану Ахмет әңгімелейді. Кітап оқитын адам табысты адам атты республикалық байқауы алғаш рет өткізіліп отыр. Білімділер сайысы қала мен аудан мектептерінің оқушылары арасында ұйымдастырылуда. Республикалық байқаудың облыстық кезеңінде 60 бала бағын сынауда. Олар жас ерекшеліктеріне қарай 3 секцияға бөлінген. Алғашқы бастауыш сынып оқушылары сүйікті кітабымызды иллюстрациялаймыз номинациясы бойынша сынға түсті. Олар үйінде дайындап әкелген ертегілерін баяндап берді. Мен ертегілер жақсы көремін. Сондықтан бауырсақ мен ең сүйікті кітабым. Мен бүгін байқауға жеңдім келеді. Ал келесі кабинетте 11 мен 13 жас аралығындағы оқушылар сүйікті жазушымның сүйікті кітабы номинациясында бақтарын сынады. Мына кітапты міндетті түрде оқуға кеңес беремін. Бұл соңғы номинацияның атауы. Мұнда жоғары сынып оқушылары сүйікті ақын жазушылардың шығармалар жайында әңгімеледі. Бұл конкурсқа Жүсіпбек Аймауытовтың Ақбілек романын дайындап әкелдім. Ақбілек романында жалпы тек қана сол кезде қазақ әйелдерінің, қазақ қыздарының тағдыры емес, қазақ халқының өмірі
сол кездегі сүріп жатқан тіршілігі баяндалған. Байқауға 7 мен 17 жас аралығында оқушылар қатысты. Оларға қойылған талап бар. Ең басты талап ол оқыған кітабын өзінше бүгінгі заман, бүгінгі ұрпақтың көзқарасы тұрғысынан, бүгінгі заманның, бүгінгі өмірдің өзгерістері тұрғысынан өзінше зерделей алуы. Қатысушылардың тіл мәдениеті, халық алдында сөйлей алу мәдениеті. Міне осы талаптар тұрғысынан үдерісінен шыққан оқушылар жеңімпаз болып есептелінеді. Жеңімпаздар диплом, сертификат және бағалы сыйлықтармен марапатталады және бірінші орынды иемденген оқушы республикалық сайыста өңіріміздің намысын қорғайтын болады. Ол сәуір мен мамыр айларында өтпек. Бану Ахметова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Үш күнге жалғасатын солтүстік облыстық спорт мерекесі өз жалауын көтерді. Ол өңіріміздің 130-дан астам спортшының басын қосқан. 18 бен 67 жас аралығындағы солтүстік қазақстандықтар шаңғы тебу, пневматикалық қарудан ату және гимнастикада өз бақтарын сынайтын болады. Бүгін қысқы спорт түрлерінен президенттік көпсайыстың алғашқы күні. Күннің суықтығына қарамастан, бүгін мына адамдар жарыс жолына шыққан. Солардың қатарында 57 жасар Туғанай Бисембаева да бар. Айыртау ауданынан келген спортшы өзіне берілген қашықтықты жүріп өтіпті. 50-59 жастағы келіп отырмыз. Бүгін жаңа уже дистанцияны өттік. Бүгін бірінші программа шаңғы. Оны жаман өткен жоқпыз. Ойлаймын бір үшінші болуға тиістіміз. Трасса, өзінің трасса бүгінгі дайындаған жаман емес, оңды. Жалпы қысқы спорт түрлерінен президенттік көпкүндік сайыс 18 бен 67 жас аралығындағы 137 солтүстік қазақстандықтың басын қосқан. Биыл аталмыш жарыстар солтүстік спорттық мерекесі шеңберінде өтіп жатыр. Жарыс жолына 7 топ шығады. Жасы үлкен әйел азаматшалар 2 шақырым, орташа топтағылар 3 шақырым, ал одан төмендегілер 5 шақырым жүріп өтеді. Ал ер адамдар жас деңгейлеріне қарай 3, 5, 10 шақырым жүреді. Біреулері жарыс жолын еңсеріп енді тынығып жатса, кейбіреулері аяқтарына шаңғы байлап жарыс жолына шығуға әзірлік танытуда. Қазір шаңғы жарысына шығайын деп жатырмыз. Жақсы дайындықта келдік деп, бірінші орын аламыз деп үміттеміз. Өзім шаңғы жарысымен дайындалып жүргеніме 10 жыл болды. Жалпы сайыс 3 күнге жалғасады. Бұдан кейін спортшылар пневматикалық қарудан ату және гимнастикада бақтарын сынамақ. Жеңімпаздар кубок, медаль және грамоталармен марапатталады. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Футбол жанкүйерлеріне жаңалық. Қызылжар СК құрамасы Түркияда өтіп жатқан оқу жаттығу жиыны шеңберінде 3 кездесу өткізді. Қаңтардың 18-нен шетелде жүрген жерлестеріміз алғашқы ойынды Түркия бірінші лигасының Османлы спор құрамасымен өткізді. Ол кездесу 2-1 есебімен солтүстік қазақстандықтар үшін сәтсіз аяқталды. Кейінгі матч Гана жоғары дивизионның командасымен өтті. Бұл кездесуде жеңімпаз анықталмай қос команда 3-3 есебімен тең түсті. Солтүстік қазақстандықтардың сапында Давити Чагалишвили, Эльмар Набиев пен Игорь Костров бір голдан соқты. Ал 28-ші қаңтарда Болгария жоғары дивизионның Славия София командасымен өткен кездесуде біздің спортшыларымыз 1-0 есебімен ұтылып бара жатып жеңіске жетті. Матчтың 75-ші минутында петропавлдық Александр Соколенко есепті теңестіргеннен кейін қорғаушы Максим Жалмағанбетов кездесудегі соңғы голдың авторы атанды. Ойын 1-2 есебімен Қызылжар СК-ның пайдасына аяқталды. Ал жерлесеріміздің Түркиядағы оқу жаттығу жиыны ақпанның 7-сіне дейін жалғасады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Ресейлік Юничел аяқ киім желісі енді сіздің қалыңызда. Табиғи тері, бүкіл отбасының таңдауы. Фабрикалық бағалар. Қаңтардың 31-і сенбі күніне арналған ауа райының болжамы. Синоптиктер хабарлағанда күн ала бұлтты болады. Оңтүстіктен соғатын желдің екпіні секундына 3 метрге дейін жетеді. Сынап бағанасы түнгі уақытта 18-20 градусқа дейін төмендейді. Күндіз 13-15 градус суық.